Уважаемые граждане Казахстана, к вам обращается блогер Мирам Конопьянов. Я прошу вас поддержать нашу акцию и митинг по запрету и выводу всех российских баз и полигонов на территории Республики Казахстан. Мы знаем очень много случаев, когда российские испытания территории Казахстана приносят вред здоровью наших граждан. Но я хочу обратить внимание, что российские базы являлись основой для аннексии Крыма, и поэтому эти базы для нас очень опасны. Я хочу, чтобы на территории нашего Казахстана этот флаг российский надевался только на территории государственных учреждений, но ни в коем случае не на территории военных баз. Поэтому я прошу вас поддержать нашу инициативу. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен Амандық Дәулетбекұлы, антигептил экологиялық қозғалысының Алаш жолы қоғамдық қозғалыстарының белсендісі. Сіздерді мына Қазақстандағы масқара жағдайдың тоқтатуына үлес қосуларыңызға шақырамын. Ол жағдай тәуелсіз Қазақстан елінде Ресей Федерациясының әскери сынақ полигондары көптеген миллиондаған гектар жерлерімізді жалға алып, соны қолданып, біздің табиғатымызды уланып жатыр. Бұл әрине Ресейдің проблемасы емес, біздің Қазақстанның азаматтары мен Қазақстан үкіметінің ресми биліктің арасындағы проблема. Сондықтан біз ресми түрде оларға жалға беріп отырмыз, а олар бізге жалда алып отыр. Біздің парламент ресми түрде ратификациядан өткізіп, бұл келісім шарттардың барлығын созып отыр. Ең соңғы келісім шарт біздің ақпаратымыз бойынша 2025 жылға шейін. Осыны тоқтату мақсатында 2016 жылғы жер митингтерінде қолданған әдісімізді қолданып, Қазақстанның барлық қалаларынан бір күнде, бір сағатта орталық алаңдарға митингке шығып, үкіметтен осы келісім шарттардың тез арада күшін жоюын тоқтатылуын талап етулеріңізге шақырамын.